Biz bugün xabarlasamız pedagogikalık ilimlerinin kandidatı Rusya Federasiyasının bilimlendiruunun sıylık uluqşısı Valeriy Husinovich Ayubovpa. Kesh yaxşı bolsun Valeriy Husinovich. 1977 yılda birinci kere siz okuğunuzdu kutulup, Stavropol krayında okuğunuz kutulup, bizim respublikamızga turizm dörlendiruge qaytdıñız. Sol yıllarda sizdi Donbay arqı yerlerge yerdiler. Sol zamanlarda eske alsañız eken, ne zatpan belgili, ne zatpan este qaldı sizge sol yıllar? Sağ ol şakırganınızı. Kün yaxşı olsun bizim karavşılarga. Elbette sol zamanlarda men 1973 yılman 77 yılda Stavropol Pedagogik İnstitutu'nun sport fakültetinde okup, hem sonunda onun bölügü turizm deyip bar edi onda. Sol bölügünde okup bizim preparatörlerimiz yürüte tanıdı. Palatkalarda kayıp salmağa. Sondan yürünü biz praktiçiski zanyat edip, bizde arkızdan önce yayau moriye varmağa deyip, sonunda bizde yiveret deyip, sonunda biz varmağa erek biz deyip, zaçot alyakşın. Sol zaçot alyakşın biz arkızda gelip, bizde arkızda gelip, biz onda bir gün yürü tanık, bir gün tınşayıp, bir gün yürüp, bir gün tınşayıp, soytıp biz söylüğü salınan romantik pasiolog deyen romantik turbazalarda sonda. Soyolman biz perival Pxia, ansın perival Damhurs tozup, anyakta uja Abkhaziyadan bizde maşinlermen alıp, onda Ozera Ritsa de biles, Ozera Ritsa'nın asından ketip, biz Adler'ge şıgıp, Adler'de onda da Brema plavanimiz davat edip, turizm men plavan edip. Вот сондай затларды біз онда уже институтта оқыған заманда сонда білетіні көре. Валерий Хусинович, сол жылдарда сіз қайтқан жылдарда туризм қозғалысы қайтып өрленіп таныды, бар еді ме сондай қозғалысты қатынаспаға сүйген яс адамдар? Көп, көп еді. Онда ке ең көп ару деп туристердің жылытанлары, келетанлары тыншаймаға, үйренмеге, қыста лыжама немен үйренмеге деп келетанлар, жазбан қыста ең көп туристлер еді. Болған саулай гостиницалар, турбазалар толып тұратын еді онда. Адамлар көп болды. Оның арасында тыс қалалардан келетін туристлер де бар еді. Онда көпшілігі міне Германиядан, Польшадан, Чехословакиядан, Италиядан, даже Канададан еден келетін келіп, сонда Донбайда аддыхат етанлар бар еділер онда. Соны құлық өткеннен соң, Донбай арқы жерлерінде өзіңіздің ісіңізді, құлығыңызды бітіргеннен соң, сіз артқа қайттыңыз, Черкес қаласында құлық өттіңіз. 2006 жылда сіз өзіңіздің диссертацияңызды аяқладыңыз. Ол Ноғайдың әдет ойындарына бағысланған еді. Сол байланысларға дейді, зат ақында сіздің диссертацияңыз. Біз сол айтамызды, мына қамен уже ол бізге борыш болып, 2 жылға деп бізге жібергенде, ол борыш 2 жыл бізді міне молодой специалист деп бізді сол жаққа жіберген заманда біз оның борышымыз еді, 2 жылды құтылып барымызды оннан қайтып келдік. Мен мында өзімізге елге келдім, ауылға келдім, құлық қарадым, іздестірдім. Ауыл бетті ол заманда жоқ еді, ну Черкеске келіп мында Черкесте как раз бізім филиал, мынау Черкесский филиал Ставропольский политехнический институт, сонда кафедра алып, мен сонан құлық етіп бастадым. Міне 79 жылдан сөйлеудерім алсаң, уже 40 жыл болды ол. Құлық өткен. Ашы, 40 жыл ең бір институтта. Соның арасында басқа елдерде де, міне Масу деп бізде институт сонда еттім мен. Сондай нелерім бар болды. 2006 жылда менің руководителім болып, мені расып, оның алдынан да мен бастағаным, менің нелерім Тюркский мүлетпен сормен қарысып сордың докторымыз, бізім белгілі профессорымыз Мансуров Исмаил Ибрагимовпен расқалмады, мен маған расып, сөйтіп, дай біз Ноғайлардың нелерін табиақты, Ноғайлардың нелерімен язақ деп, и өзінің темасында айтып, нетіп, бірге біз біраз ауыстырдық та, сонда историка педагогик предпосылки формирования физикультуры ногайского народа деп сол темаман сонымен мен жазып оны біз құтылғаннан соң вот защита еттік те Карачаевте болды и онда көп исторический моменттердің біздің исторический ноғайлардың алдыңғы замандарында нелерде де қайтып физический культура қайтып неткендері біздің
adamlarımız, nelerimiz o zamanlarda deyip 14-15 yıllarda деп өзүмгө да мени сөйлө ойым ойын келеди мага деп доклад конференция не деп со жактан деппе деп шалсып салып караймын. Несин биздин көп нелерimiz ана замандарда да Волга суунда несинде онда да алар кайтып неткен экендер все равно бар тоолорда да о замандарда болгон кемелер менен нелер менен конакка келген адамдар торту айландырып айландырып көрсөтпөй Астраханды көрсөтпөй көрөттү башка bizim bu yaşayan noğan yerlerde görüntüye edip o zamanlarda o zamanlarda instruktörlerimiz var var deyip oylanamam ben deyip ana görüntüp net bir gün deyip so temaman da biraz yazdırıp netik bulamam hatta ballarga da şkolların ballarımızdan yerimizde de biz so temalarda temamızda onda da var o oyunların nelerin klasifikasyasını etip biz kelistirip bizim şkollarga nerge onda da biraz eksperimentler provodit etip biz apros etip netip mine uzgan yıllar man aligi zaman tenglestirip qaraganda yas adamlardan tartılatanlar tenglestirip qaranda qaytıp aytpa bolasız da mine den qaru kulturaga bolsun turizm bolsun so tarmaqlar qalay örnönödler sölügü zamanda sağlay 40 yılımdı söyitip aytqanımda studentlermen dep so orman zanimatsiya etip solarman birge qulugu etip men onda эң басында ши мен оларды да сол замандарда да кулук эткен заманда да биздин темабыз туризм деп алган заманда да онда да биз бир аз туризм этип мен биздин окуйтан студенттеримизди Дамбайга Архызга кетип аларды кыста болсо бир аз лыжа тептиртип лыжа менен этип жазда болсо походторго кетип сөйтип биздин студенттер менен сормен биз жүргөн мен окутканымда ол туризм алаңында а так спортты алып караган заманда ана заманда да бек ару бизде окуйтан спортсмендерибиз да бар ногой спортсмендерибиздин эринде футбол не алып караган заманда менин командам мен футболду тренировать этип атам институтта ну вообще то көп нелерди секцияларды этип атам ну футболду алып караган заманда мында биз көп жылдарда мине 2-ші, 3-ші, 4-ші, 5-ші жылдарда менің студенттерім бірінші орынды алып, құры недің арасында дуы, студенттердің арасында олатан соревнованиеде болатын спартакиадалар деп между мына нелермен институтлармен Карачаев болсын, басқа институттарым болсын. А мына среди коллективов деп болатын нелерде ол командалар өзлөрү жыйылган командалар о заманда нарттын командалар нерде оларда игроклары ордунда ойнойтандарда башка командалар ойноп кетип турганымда менин командам Дамбай деп айтылган эди менин команданын аты онсу бизде бир аз көп көп болуп мен тагы бир эки команда болуп Архыз деп команда болду бизде Валерий Хусенович, сіз мен ауылдасымсыз. Біз білеміз, Икон халқы ауылында футбол ойыны бек сыйлы. Ол ең сүйген ойындардың бірісі, сүйген спорт түрлісінің бірісі, яс адамлардың. Сонан себеп, футболмен байланыслы сіздің әйеліңізде де, міне, өзіңіздің де тарихыңыз бар, әйел тарихыңыз. Соның атынан айтсаңыз екен бізге. Бізде ауылда көп тұқымдармен де ойналған тұқымдар. Соның арасында біздің тұқымдарымыз айыбовлар. Саулай нелерімізде Икон ағамыздан басылап Толик деп айтытан ол бірінші методист болып именно біздің Шабденнің методисті болып Шабден деген атты солар сол беріп методист болып бірінші болып менің ағам Толик құлық өткен сонан берті біздің Шабден деп көп жылдар біз білесіз өзіңіз ойнап келіп біз менде сол замандарда ойнайтын біз крайда ойнайтын Ставропольск онда да ару етімшілеріміз болды ондан себеп сөйлеуге заманды алып қарағанымда сөйлеуге біздің яс авқаларымыз нелім олар бізді де озып ендігі олар өзіңіз білесіз құрын еді ноғайлардың ішіндегі не болатын соревнование лига Ногайская лигада олар мында чемпион өзіміздің СКФО-дың чемпионы болып ондан соң Россиядың чемпионы болып ноғайлардың и екі қайта олар уже чемпион мира деп салай басқа тыс қыраларда ойнап сөйтіп білінеді олар бек етімісілі мен өзің себебі айтамын Шабден деген атты йойтпай Шабденді көтеріп міне балаларды сөйлесе еділер
Şabdendi mıttay, mıttırmay sonunda bizim ağılımızda, bizim noayımızda, bizim milletlerimizde, bizim Karachay Çerkesi Respublikada kötürgünde alakası var. Sağolunuz, kızıqlı xabarlasu üçün, bugün bizden rastqanınızga, bugün rastıp bizim sorularımızga yavap bergeninizge, bizim telekarauşlarının esine men salamın, bugün bizde konaqta pedagogikalıq ilimlerinin kandidatı, Rossiya Federasiyasının bilimlendiru tarmağının sığlıqlıqşısı Valeri Husinovich Ayubov.